Армысыздар, эфирде жаңалықтар. Күннің айшықты оқиғасы біздің топтамамызда студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы аясында 12 отбасы үйлі болды. Облыс әкімі қоныс тойын тойлаған халықтың қуанышымен бөлісті. Қарағанды облысы әкімінің бірінші орынбасары өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуы жөнінде жиын өткізді. Басқосуда шенеуніктер соңғы 8 айдың қорытындысын айтып, бірқатар мәселелерді талқылады. Жастар кадрлық резерві жобасына қатысуға облысымыз бойынша 100-ден астам жас маман өтініш білдірген. Алдағы уақытта білікті қызметкер көшбасшы жастардың қатары арта түспек. Бүгін Шахтер ықшам ауданы тұрғындарының қатары 12 отбасыға толықты. Қолжетімді баспана 2020 бағдарламасына қатысқандар қоныс тойын тойлау мүмкіндігіне ие болды. Жаңа баспаналарына орналасқан қарағандылықтардың алғашқы қонағы болып, облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков пәтер иелерінің қуанышымен бөлісті. Жанжымановтар әулетінің алғашқы қонағы осылайша жайлы қоныс тілеп кірді. Үйдің қариясынан амандық сұрасқаннан кейін аймақ басшысы дәмінен ауыз тиді. Бес балалы отбасы баспана кезегінде 3 жыл тұрған көрінеді. Көптен күткен шаршы метрлеріне қолдары жеткен әулет мүшелері мемлекеттік бағдарламаға үлкен алғыс білдіруде. Шахтер ықшам ауданындағы 2 подъездік үйде 12 пәтер бар. Мұнда кезекте тұрған мемлекеттік қызметкерлер мен толық емес отбасылар қоныстанды. Облыс басшысы оларға шаңырақтарының шайқалмауын тілеп, салтанатты түрде баспана кілтін табыстады. Бұл өте үлкен қуаныш деп айтуға болады. Бұл істеліп жатқан жағдай елбасымыздың тікелей тапсырмасы бойынша істеліп жатқан жұмыс. Сосынтан мына бүгінгі қуаныштарыңызбен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Тұрғындар үйлерін 20 жылға несиеге алып отыр. Алдағы уақытта олар шаршы метріне 756 теңгеден төлейтін болады. Бұл сома әр отбасы үшін шамамен айына 50 мың теңгені құрайды. Үй жалдап өзгенің қалтасын толтырғанша бұл да бір бақ деп тарасты қуанышты отбасылар. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Майқұдықтағы 11-ші ықшам аудан тұрғындарының балалары енді заманауи ойын алаңында асыр салып ойнайтын болады. Бүгін облыс әкімі жаңа сырғанақтар мен жасыл алаңның ашылу салтанатына қатысып, халықпен жүздесті. Бүлдіршіндердің қуанышымен тілшіміз де бөлісіп қайтты. Гүлдірайхан Оспанова 10 немеренің әжесі, кішісі Даниалды аулада ойнату оның сүйіктісі. Осыған дейін өткен ғасырдан қалған темірлерден құлайды не бір әткеншекке кезекке тұратынбыз дейді. Енді заманауи құрылғылармен жабдықталған алаңда емін-еркін ойнатып, дене шынықтыруға мүмкіндік болғанына дән риза. Балалар бәрі қуанышты, ата-ана да қуанышты. Мұнда мына футбол ойнайтын жерді жасағанда тіпті үлкен кішісі бәрі домалап соп оледі. Біраз балалар мәз болды енді. Өте қуаныштымыз. Үлкен алаңда бір стадион 40-қа жуық жаттығу жабдықтары орналасқан. Ал кішкентай бүлдіршіндерге 2 алаң арналған. Онда әткеншек, сырғанақ, секіргіштер және арнайы құм төгілген жері де бар. Үлкен мереке, үлкен шара болып жатыр. Біздің аулада бүгін жаңа осы спорт алаңы ашылып жатыр, ойын алаңдары ашылып жатыр. Бұл жұмыс осы маусым айынан басталды, қыркүйек айына дейін жалғасып жатыр. Үш айдың ішінде осындай үлкен іс-шаралар жасап, біздің балаларымызға, балалар үшін өмір сүреміз ғой, балаларымызға үлкен осындай еңбек жасап жатқан үлкен адамдарымызға рахмет айтамыз. Балалардың қуанышымен облыс әкімі де келіп бөлісті. Өз сөзінде ол елбасы тапсырмасының аясында өңірлерді дамыту бағдарламасының жүзеге асып жатқанын айтты. Сонымен қатар ауласын таза ұстап тұрғын үйлерге ұқыпты қараған халыққа аймақ басшысы ризашылығын білдірді. Осында бір сыпыра үйлер мына термомодернизация деген бағдарламамыз бар, содан өткізіп мына жаңадан жаңғартып іске қосылып отыр деп. Ол да жақсы, ол да дұрыс. Өйткені бұл өз жеріңіздің тұрмыстарыңызды жаңа деңгейге көтереді деп айтуға болады тікелей. Бұдан бөлек Октябрь ауданы бойынша тағы бір аулада алаңқай құрылысы аяқталып қалды. Жұмыстардың 99% жасалып, қазан айында қолданысқа берілмек. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қарағанды облысы әкімінің бірінші орынбасары өңірдің әлеуметтік экономикалық даму жөнінде жиын өткізді. Бас қосуда шенеуніктер соңғы 8 айдың қорытындысын айтып, бірқатар мәселелерді талқылады. Самое главное. Ең бастысы аймақтағы өндірістік өнеркәсіптің көрсеткіші қуантады. Бүгінде ол 8,2%-ға дейін өсті. Сонымен бірге ауыл шаруашылық өнімінің көлемі артуда. Соңғы 8 айдың ішінде облыс әлеуметтік экономикалық дамуында ерекше серпіліс сезілуде. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаевқа есеп берген мамандар даму динамикасы жөнінде аймақ озық болғандығын айтады. Соның ішінде жеңіл өнеркәсіп тамақ өнімдерін өндірудің үлес салмағы артты дейді. Құрылыс жұмыстарының көлемі 101%-ды құрап, өндірістік тамақ көрсеткіші де 8 айдың ішінде 3%-ға жетіпті. Әлемдегі қалыптасқан экономикалық қиыншылыққа қарамастан аймақтағы даму динамикасы көңілді көншітеді. Соңғы 8 айдың ішінде өндірістік өнеркәсіп өнімінің көлемі 829 миллиардқа дейін жетті. Ал қайта өңдеуші өнеркәсіп 607 миллиардты құрады. Союз ТМА 16 кемесі жерге ертең қонады деп күтілуде. Айдын Айымбетов бастаған ғарышкерлер қыркүйектің 12-сі жергілікті уақытпен 18 сағат 51 минутта туған жермен қауышпақ. Олар түсетін аумақ Жезқазған қаласының оңтүстік батысында 146 шақырым қашықтықта орналасқан. Қаһармандарды күтіп алу жайында дайындық барысы баспасөз мәслихатында мәлім болды. Ғарышкерлерді күтіп алуға 200 әскери адам, қажетті құрал жабдықтар мен Ми-8 маркалы 14-тік ұшақ, Ан-12, Ан-16 ұшақтары және 15 автотехника дайындалған. Оған қоса эвакуациялық іздестіруге арналған 4 машина да бар. Жерге қонған бетте экипаж бірден аэропорттан Астанаға жөнелтілмек. Олар Астанада елбасымен кездесуі тиіс. Ғарышкерлер шар алдында дайындықтан өтті. Экипаж жоғарғы деңгейде 5 балл жинады. Әуе кемесін қолмен басқаруда борт инженері 1 балл, Могенсен 4,9 балл алды. Бұл баға жоғары көрсеткіш. Айдын Айымбетов ғарышқа сапарында ұлттық тағам, оның ішінде қуатты қорек беретін құртты алып кеткен. Ұлттық тағам ғарышкерлердің ас мәзіріне сай келетіндіктен дәрігерлер рұқсат берген. Жиын барысында облыс әкімінің орынбасары Андрей Липунов та өз ойларын жеткізді. Шенеуніктің айтуынша, қарағандылықтар елге келген қонақтарды әрдайым құрметпен қарсы алады. Әрбір кездесу сәттерінде халықаралық шарттарды сақтай отырып, біздер шараны тиімді ұйымдастыруға тырысамыз. Ғарышкерлерге қажетті көмектердің бәрі жасалынады деп ойлаймын. Әрине, қазақстандық Айдын Айымбетов біз үшін ең құрметті болып саналатыны түсінікті. Ғарыш кемесі 42-тің 2-сі Астана уақыты мен 10-нан 32 минут өткенде ұшқан болатын. Халықаралық экипажда Айдын Айымбетов, Геннадий Паталка, Андреас Могонсен бар. Ғарышкерлерді қонған жерінде туысқандары да күтіп алуға қатысады. Жаңабек Нарев, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Нұр Отан партиясының ұйытқы болуымен жүзеге асырылып жатқан жастар кадрлық резерві жобасы қарқын алуда. Қатарынан 5 жыл ұйымдастырылып келе жатқан шараға облысымыз бойынша 91 жас маман қатысуға өтініш білдірген көрінеді. Іріктеудің екінші кезеңіне 58 үміткер таңдалып алынған. Нәтижесінде алдағы уақытта білікті қызметкер көшбасшы жастардың қатары арта түспек. Биылғы іріктеу кезеңінің жеңімпаздары қазан айынан бастап саяси менеджмент мектебі мен Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясы базасында білім алатын болады. Аталған жоба жастардың бойындағы қабілеттерін ашып, заман талабына сай кәсіби қызметкер болып шығуына мүмкіндік береді. Жезқазғандық Әйгерімнің мамандығы есепші. Ол жоба туралы ғаламтордан оқып білген. Бірінші сынақтан сүрінбей өткен Әйгерім үшінші кезеңіне өтуге үміткер. Мемлекеттік қызмет саласында өзімді мен болашақта көремін, себебі әрбір қазақстандық әрқашан мемлекет үшін жұмыс істеу керек, және де сол үшін біз қазірден бастап тәжірибемізді ұштастырып, қажырлы еңбек ету керекпіз. Бір салада ғана тоқтамау керек, жан жақты болу керек. Сол себептен мемлекеттік қызмет саласында мүмкін басқа мамандық бойынша да жұмыс атқаратын шығармын. Сол себептен ары қарай тәжірибемді ұштастыру үшін осы екінші турға келген ойым бар. Іріктеу қорытындысы бойынша облысымыздан тек 2 адам ғана республикалық мемлекеттік қызметтер резервіне кіреді. Бұл жобаның ең қиын сәті, дейді Нұржан Арғынұлы. Біз ең бірінші кезекте қатысушылардың білімі мен біліктілігіне назар аударамыз, дейді ұйымдастырушылар. 5 жыл ішінде аталмыш жоба аясында 40-қа жуық адам қызметке орналасып, тіпті кейбірі өз кәсіптерін бастаған да көрінеді. Негізгі мақсаты бұл білімін және біліктілігін шыңдаймын деген жас азаматтарды араларынан таңдап алып, оларды тегін 3 айлық оқытуға жіберіп, одан кейін ары қарай жұмыс бабы бойынша мемлекеттік резервке қойып, резервтің ішінен егер де мүмкіндік болатын болса, жаңағы жұмыс бабымен ары қарай көтеру, өрлеу.
Айта кету керек, қазан айынан бастап түрлі іріктеуден өткен жастар Астанадағы жоғары тәжірибелі мамандардан білім алады. Өзін жақсы қырынан көрсете білген түрлі сала қызметкерлері республикалық директор базасына енгізілмек. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюн, сауда белгілерімен. Галвин. А-классындағы телеселік жүйесі. Узақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңадан орнатылып жатқан жылу құбырларының сапасы дыбыстық зерттеу арқылы тексерілетін болады. Бұл туралы депутаттарға мердігер компанияның мамандары мәліметті. Жылу маусымының басталуына санаулы күндер қалғандықтан басты назар нұрлы жол бағдарламасы бойынша жасалынып жатқан қайта қалпына келтіру жұмыстары болып отыр. Шілде айынан бастап бұл жұмыстарды халық қалаулылары үнемі бақылауда ұстап келеді. Шенеуніктермен бірге біздің тілшіміз де тексерісті түсіріп қайтты. Жылыту маусымы алдағы аптада өтетін мәслихат сессиясының басты сауалы болмақ. Гоголь, Ленин және Әбдіров көшелерінің бойындағы жылу желілерін қайта қалпына келтіру жұмыстары қазіргі таңда көпшілікті алаңдатып отыр. Сондықтан да шенеуніктер суық түспей тұрып барлық қажетті атқарылатын шаралардың кестеден қалып қоймауын қадағалауда. Депутаттық бақылау ол партиялық бақылау, себебі атқамінерлердің барлығы да Нұр Отан партиясы фракциясының мүшесі. Шаруақор адамдар өздерінің әрбір еңбек күнін қызу жұмыстар жүріп жатқан учаскелерді аралаудан бастайды. Тіпті өткен ғасырдың 80 жылдарының соңында қайғылы оқиғалардың тағы да орын алмау үшін мердігерлерге түрлі ұсыныстар айтады. Ну, для этого... Значит, у нас были, значит, какой год, я не помню сейчас, 88-й или 87-й год. Значит, в сентябре у нас было минус 15, когда разморозили, помнишь? Мердігерлерге депутаттардан қояр тағы бір сауалы, дайын жылу құбырлары алмастырылғаннан кейін, олардың бетін топырақпен жабу, қазылған жерлерді қайта қалпына келтіру туралы болды. Барлық құбырлар толықтай ауыстырылады. Алдағы бір апта уақыт ішінде аяқтаймыз және құбырлардың бетін жабуды бастаймыз. Одан кейін асфальт төсеуіштер келеді. Біз біртіндеп жұмыстарды аяқтай бастаймыз. Жұмысқа белсене кіріскен мердігерлер шынын айтты, осыдан бір апта бұрын жылу желілерінің күйі мынадай болса, бүгінде тіпті басқаша. Құбырлар жылжымайтын тіреуіштерге бекітілген, осылайша олардың беріктігі арта түспек. Сондай-ақ Гоголь көшесіндегі құбыр ауыстыру жұмыстарын мердігер компанияның өкілдері ең күрделі деп атауды. Бұрынғы мәліметтер өзгертілген, сондықтан да кестелерге де сай емес. И вот, и как видите, с правой стороны весь провод, он уже в наличии, находится под сваркой. Бірақта бұл жерлерде жылжу байқалады. Дәнекерлер жұмыстарының өз деңгейінде жүріп жатқандығына депутаттардың көзін жеткізу үшін мердігерлер құбырларды дыбысты құрал арқылы бақылауға алғандарын айтты. Депутат Төлеген Әшімов тәжірибелі құрылысшы, сондай-ақ облыстық құрылысшылар ассоциациясының басқарушысы. Оның ұсыныстары да қажетке жарап жатты. Барлық айтылған сындарды мердігер мамандар жақсы қабылдады. Себебі сын түзелмей, мен түзелмейді дегенде олар да жақсы білсе керек. Сдам я на это, мне я с этого рынка скину. Люди, крайние будут люди, самое главное. Представьте, остаться стоит, за тебя волнуешь, ты хороший подряд. Вот вы когда волнуетесь, вы повышаете мне давление. Ваше волнение повышает мне давление. Я повышаю давление своим сотрудникам. Пусть она будет. Атқамінерлер атбасын бұрған келесі нысан Әбдіров даңғылы болды. Жоба бойынша бұл жерде асфальтты ашу керек болатын. Бірақта жол жабындысын бұзбау үшін мамандар өз шығындарын көбейте отырып тесу әдісін пайдаланды. 42 айының соңына дейін бұл жерлерде барлық жұмыстар аяқталады деп жоспарланып отыр. Әкімшілік пен жылу транзиті басқармасы бұл жұмыстарының барлығында қатаң бақылауларын алған. Бүгін күнде жылу желілерін қайта қалпына келтіру жұмыстары кестеге сәйкес жүргізілуде. Барлық құбырларды көрсетілген орындарға жеткізу, оларға монтаж жасау, жылжымайтын тіреуішті жылу камераларының құрылысы, бұлардың барлығы да 30 қыркүйекке дейін аяқталады деп жоспарланып отыр. Ал абаттандыру жұмыстары 15 қазанға дейін бітпек. Құбырларды гидрологиялық тексеру жекелеген тәуелсіз зертхана арқылы жүргізіледі. Егер де белгіленген қалыпқа сай болған жағдайда құбырлар жұмысы қабылданбақ. Айта кету керек, әрбір апта сайын тексеріс жұмыстарынан кейін шенеуніктер апталық мониторинг қорытындысын шығарады, ал мердігерлерден желілік кестені талап етеді. Себебі күнтізбелік кесте бағдарламаның орындалуы бойынша барлық ақпаратты толықтай бермейді. Сондықтан да басты талап кестеде әрбір жұмыс түрінің аяқталған туралы толықтай мәлімет болуы қажет. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ал Қарағанды облыстық тілдерді дамыту жөніндегі басқармасы тіл тұны ғойдың кәусары атты аймақтық олимпиада ұйымдастырды. Елімізде үш тілді дамыту мақсатында өткізілген байқауға 16-22 жас аралығындағы 16 үміткер бақ сынады. Алғашқы кезеңде қатысушылар эссе жазып сайысты. Мемлекеттің іргесін нығайту үшін қазақ елінің азаматтары қазақша, орысша, ағылшынша бірдей білу қажет. Үш тілді білу заман талабы дейді ұйымдастырушылар. Алайда қазақ тілі көпшіліктің өзара қарым-қатынасының басты ұйытқысы болуы тиіс. Бекзат Алтынбек Шет ауданынан келген аудандық кітапхана қызметкері, әдеби көркем туындылар жазып, өзінің шығармашылық қабілетін шыңдап жүрген Бекзат бұл сайыста да жоғары нәтиже көрсетуге тырысуда. Біз эссе жазып жатырмыз қазақ тілінен. Одан кейінгі кезеңдерде ағылшын тілінен ауызша жауап беру, орыс тілінен тапсырмалар беріледі. Бір сұраққа жауап, үш тілде жауап беру керек, және келесі кезеңде берілген мәтінді бір тілден бір тілге аудару, ілеспе аударма жасау, синхрон. Олимпиада 2008 жылдан бері өткізіліп келеді. Биылғы жылы шара аясында эссе жазуға Қазақ хандығының 550, ата заңның 20, ассамблеяның 20 жылдық мерейтойлары бойынша тақырыптар берілген. Байқау үш кезеңнен тұрады. Алғашқысында үміткерлер өзі қалаған тілде шығарма жазса, екінші кезеңде билет бойынша ауызша сөйлеу қабілеттерін сынайды. Ал соңғы іріктеуде мәтінге ілеспе аударма жасайтын болады. Елбасымыз жас ұрпақ келешекте көп мәдениетті, көп тілді, зиялы қауым өкілдері болу керек екенін негіздеп үш тұғырлы тіл мәдени жобасын енгізген болатын. Бүгінгі байқауымызға 20-ға жуық өңірлерден жаңағы үш тілді жетік меңгерген жастарымыз қатысып отыр. Байқау жеңімпаздары үш орынға дейін басқарманың жүлделерімен марапатталады. Бірінші орын жеңімпазы тіл тұны ғойдың кәусары атты республикалық олимпиадаға жолдама иеленеді. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тұрғындарға сотталғандығы не сотталмағандығы туралы берілетін анықтамаға өзгерістер енгізілді. Енді өтінім берген жеке тұлғаға қатысты қылмыстық іс қозғалған болса, онда оның жауапқа тартылуы істің алынуы мен біткен мерзімі туралы ақпарат қоса көрсетілетін болады. Бұл жөнінде Қазақстан Республикасы бас прокуратурасы Қарағанды облыстық құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитетінің прокуроры хабарлады. Төлеген Ахмадиевтің сөзінше, осы уақытқа дейін аталған ақпараттар анықтамада көрсетілмеген көрінеді. Заң аясында енгізілген өзгеріс мемлекеттік және өзге де ұйымдар мен мекемені толыққанды ақпаратпен қамтамасыз етуге арналған. Құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитетпен берілетін анықтамада қылмыстық топ бұзған тұлғаға қатысты толық мәліметтер беріледі. Онда Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексіне сәйкес тіркелген істің мерзімі мен оның біткен уақыты туралы ақпарат көрсетіледі. Аталған мәліметтер тұлғаның белгілі бір қызметке алынуы мен жұмыстан шығуына әсер етпейді. Жоғары вольтты жаңа қала станциясында қайта қалпына келтіру жұмыстары толыққанды жүргізілуде. Енді қуатты құрылғылар қала тұрғындарын жарықпен қамтамасыз етпек. Жаңа трансформаторлармен жабдықталған станцияны біздің түсіру тобымыз да көріп қайтты. Тұрғындарды жағымды жаңалықпен қуантқан Қарағанды жарық компаниясы. Екі жыл жүргізілген қарқынды еңбектің арқасында ірі станция жаңаша қызмет атқаруға даяр. Трансформаторлық құрылғылармен қамтылған орында жаңадан жоғары және төменгі вольтты электр сымдары тартылған. Наблюдается массовый спрос. Қазіргі кезде электр станциясына деген сұраныс көлемі артып отыр, әсіресе қала орталығында. Тұрғындардың қажеттілігін қанағаттандыру үшін трансформаторлық құрылғыны жаңартып, өндіріс күшін ұлғайтуға тырысып жатырмыз. Бұл біздің тың жұмыс жасауымызға тікелей әсер етеді. Қаламызды және жүздеген ұйымдар мен мекемелерді жарықпен қамтамасыз етіп отырған Қарағанды жарықтың жабдықтау жұмыстары 2013 жылы басталған. Компания өкілінің сөзінше, жаңа техникалық жабдық экологиялық таза өнім дейді. Онда бұрынғы құрылғыдағыдай трансформаторлық май мүлдем жоқ. Сол себепті ол ауанда ластамайды. Аталған құрылыстан кейін өндірісті қуатты арта түскен. Жаңа жабдықтың арқасында компания тұтынушылар көлемін ұлғайтуға мүмкіндік алды. Мынау жұмыс істеп тұрған станция, бұл жерден бүкіл қала энергиямен қамтылады. Жарықты екі жылға мүлдем өшіре алмайтын болғандықтан жөндеу жұмыстары кезең-кезеңмен жүзеге асты. Атқарылатын шаруа нақтылы жоспарлы түрде жүргізілді. Жаңа трансформаторлардың қызмет мерзімі 50 жыл дейді Алексей Николаевич. 50 жылдан аса жұмыс жасаған қондырғын ауыстыру 2011 жылы басшылық тарапынан назарға алынып, арнайы инвестициялық бағдарлама аясында аталған құрылысқа мекеме бюджетінен 33 миллиард теңге бөлінген. Тоқтаусыз жұмыс жасайтын қуатты құрылғылар электр энергиясымен қамтамасыз ету сапасын жақсарта түспек. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Жастар спорт кешенінде 16-20 жас аралығындағы жастар арасында дзюдодан 5-ші халықаралық турнир өз жалауын көтерді. Екі күнге созылатын жарыстың бүгін алғашқы кездесулері өткізіліп, жеңіске жеткен палуандарға медальдар табысталды. Қарағанды облысы спорт ардагерлерінің сыйлығы үшін ұйымдастырылған турнирге бірқатар елдерден атап айтқанда Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан мен еліміздің облыстарына палуандар өз бақтарын сынауға келді. Ашу салтанатында әнұран шырқалған соң палуандар татами кілемінен көрінді. 40 және 60 келілік салмақта қыздар мен ұлдар өз өнерлерін ортаға салып, жүлделі орындарға ие болды. 60 келі салмақта бақ сынаған дзюдошының бірі Қуаныш Тілеулес бүгінгі жарыста финалға шығып, астаналық палуаннан айласын асырды. 20 жастағы жеткіншек аталған спорт түрімен 10 жастан бастап айналысып келеді. Ал бұл жарысқа ол бірінші рет қатысып отыр. Қыздар арасында 40 келі салмақта қатысып, жеңімпаз атанған Абиба Әбілжақынова. Алматы облысынан келген спорт шебері дзюдомен 8 жасынан бастап айналысып келеді. Бүгінгі финалдық жарысқа дейін 3 палуанды жыққан. Тұғырдан көрінген Абиба қазан айында болатын әлем чемпионатына қатысуға мүмкіндік алды. Біздің үйде спортсмендер жоқ. Мен бұл спорт маған өте ұнайды кішкентай кезімнен. Мен осы Елдос Сметов, Азамат Бұқановтар сияқты олимпиада, әлем чемпион болуды қалаймын. Шараны ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл жарыстың маңызы зор. Биылғы жылдан бастап Азия рейтингіне кірген турнирдің дәрежесі арта түскен. Екі күнге созылатын жарыстың алдыңғы шебінен көрінген палуандар әлемдік жарыстарға қатысып, бақ сынасуға зор мүмкіндік алмақ. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахар әкімшілігі Қарағанды жұртшылығын 12 қыркүйек күні өтетін ауыл шаруашылық жәрмеңкелеріне шақырады. Тұрғындар үшін сауда орындарында ауыл шаруашылық өнімдері арзан бағамен сатылатын болады. Жәрмеңкелер келесі орындарда өткізіледі. Бұл юбилейный дүкені маңында, автостанция мен турист дүкені Степной 3 мөлтек ауданында. Сонымен қатар Пришахтинскідегі орталық сауда үйі мен Сұрыптау елді мекенінде Феникс дүкені төңірегінде ұйымдастырылмақ. Ал Майқұдықта жәрмеңке ғасыр коммуналды базарында өткізіледі. Аталмыш орындарда жергілікті кәсіпорындардың және ауыл шаруашылық тауар өндірушілердің ет, сүт, көкөніс өнімдері нарықтағы құнынан орта есеппен 15-20% төмен бағамен ұсынылады. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүрсіңіз.